Өңірге қорғаныс министрлігінің әскери қызметшілері арнайы техникалармен көмекке келді. Олар қаладағы су шайып кеткен 5000 гектардан астам аумақты зарарсыздандырмақ. Ал шаһар басшылары химиялық өңдеу жүргізілетін аумақтарды алдын ала белгілеп те қойған. Толығырақ Нұрболат Қонтайұлы тарқатып айтады. Қалада қарғын су өткен аумақтарға дезинфекциялау жұмыстары басталды. Ол үшін 12 арнайы техникамен 50 адам жұмылдырылған. Алдымен зарарсыздандыру бейт басынан басталып жатыр. Бұл жұмыстар 10 күн бойы жалғасын таппақ. Әскерейлер алдымен Гауһар саяжай ұжымының аумағын дезинфекциялады. Еске сала кетейік, тасқын кезінде бұл аумақта су астында қалған еді. Тіпті бейттердің шетінде су шайған, салдарынан адам денсаулығына қауіп төнбеу үшін құзырлы сала мамандары дер кезінде жағдайдың алдын алып жатыр. Кешегі күні Алматы ауданында 2 жылы массив, ол Мағаджан және Садовый. Және де 6 бау-бақша дезинфекция жасалған болатын. Бұл жаңадай су кеткен жерлерді дезинфекциялау, зиян кес заттарды болдырмау себебіне. Тасқын кезінде су басқан 107 саяжай ұжымы аумағына зарарсыздандыру жұмыстары жүреді. Мамандар аулаларға кірмей, тек жолдар мен ашық алаңдарға ғана химиялық сұйықтықты шашып өтеді. Бұл препараттың адамдар мен жануарларға еш зияны жоқ. Кез келген дезинфекциялық шараларды жүргізілетін препараттар, ол Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау министрлігінің реестрінде тұрған препараттар. Тіркеу туралы құжаты болғандықтан ешқандай да зияны болмайды, тек сақтау шараларын қолдана отырып жасалуы тиіс. Аурулардың таралуын алдын алу мақсатында осы су тасқынынан кейінгі шаралар жүргізілуде қазіргі таңда. Сонымен қатар эпидемиологтар сумен жабдықтау нысандарында жіті қадағалап отырғанын айтты. Су тасқыны кезінде бұл объектілердің су көздері, көк су көздерін су басқан жоқ. Қазіргі таңда санитариялық эпидемиологиялық мониторинг жүргізіліп отыр. Зертханалық зерттеулерге су алып, әрдайым бақылауда. Дезинфекциялық жұмыстар тек саяжай ұжымдарына ғана емес, шаһар маңындағы басқа да елді мекендерде жүреді. Әскерилер бұл міндетті өздеріне жүктелген уақыт аралығында толығымен аяқтауды жоспарлап отыр. Айтпақшы, аталған жұмыстар үшін жергілікті қазынадан қаражат бөлінген жоқ. Қорғаныс министрлігі бұл қызметтерді аймақ тұрғындарына көмек ретінде ақысыз істеп беруді ұйғарған. Нұрболат Қуантайұлы, Бақшан Едігеев, Ақтөбе телеарнасы.